ешкімге керек емес, бірақ саған керек әндер болады. Ал мен кешке сен жаға үлгермейін, көктем көрмейді, күзде енді көрмейді. Мен оған жай ғана көзім жұмып, бүйтіп өтіп көтуден басқа амалым жоқ. Мен басында өзім де сенбедім ол әнді мен жазғаныма. Қазақ тіліндегі айтып жатқан жігіт сәл жабықтау, ал ағылшын тіліндегісі ашылып келе жатқан. Сондай сияқты ойлар болады кейде. Өзімді енді әртіс деген енді түсініп отырмын бұлайынан. Атылғанса да құзаққа жетпей, ақырын басып жинап алып барын, үй жақта болам алысқа кетпей. Нұрбек, сені біздің бағдарламамызда көріп отырған өте қуаныштымын. Менің білуімше, сенде осы жақында екінші альбомың жарыққа шыққалы жатыр, иә? Бұл альбом жайында толығырақ айтып берсең, бұл жерде не болады, қандай жаңа эксперименттерді пайдаландың, жалпы отыр сенің тыңдармандарыңды не күтіп отыр? Бұл альбомдағы әндер осы арттағы екі жыл бойы концерттерде айтылып келе жатыр. Бұл әндерді тыңдармандар біледі, кейбір әндерді. Және жаңа әндерде болады, жанр жағынан сол гитарамен жеңіл түсінікті ән жинақ болады, қатты қиын емес, көп эксперимент болған жоқ. Бұл ән себебі өзім орындап, шынығып, содан тек гитарадағы кішігірім сондай қатты... Өз стиліңе өзгерген жоқсың? Өз стилім дейтіндей қатты ондай да көріп тұрған жоқ. Жай қабылдауға оңай әндер деп айтса болады. Қабылдауға оңай. Сондайынан сәл. Сондай альбом болады. Қанша ән кіреді? Бір 11-12 ән. 11-12 ән. Әл жұмыс барысында мен нақты ақпарат айта алмаймын. Альбомның аты туралы мен әл ойланып келедім. Әндердің мүмкін 15 болып кетеді, мүмкін 13, мүмкін көреміз. Ал тұсау кесерін қашан жоспарлап отырсың? Осы жылы ма, әлде келесі жылға қалдырдың? Үлгерсем осы жылы, үлгермесем. Осы жылдың аяғында шығып қалар, иә? Иә, осы жылдың аяғына дейін. Солай. Ал бұл жерде хип-хоп, рэп деген сияқты бір айтып едің сен болады, сонда көрдім деп. Сол бағытты бұл шын ба, бола ма бұл? Бұл бағыт, иә, әндер бар хип-хоп жанрындағы, бірақ бұл альбомда болмайды. Мен ол оны басқа артистермен бірге жазған әндер хип-хоп жанрындағы, мүмкін жақын арада шығып жататын шығар, бірақ өзім жалғыз жазған әндерім хип-хоп жанрындағы әлі жазып бітірген жоқпын, бірақ жақын арада ойлап жүрген жоқпын шығарам деп. Бұны кейінге шегердің өзің? Иә, оны кейінге шегердім. Ал әншінің басты инструменті осы жан дейді ғой, сол жазушынікі де сияқты. Біз бұл оның ішкі жан дүниесінің жалпы не сезініп жатқанын біз оны әндерде, картиналарда, романдарда көреміз, иә. А сенде бұл қалай? Сенде де солай ма? Сен айналаңда болып жатқан нәрсені өзіңнің өлең жолдарына шығарасың ба, әлде қалай жұмыс істейсің? Өлең жазу процесі қалай өтеді сенде? Ән әр кезде әртүрлі жазылады. Әр кезде, бірақ мен айта алмаймын, ән барлығын жазылғанда мен мынандай нәрсе болады деп. Бірақ тұрақты схема жоқ, иә? Тұрақты схема жоқ. Бірақ әндегі сөздер сенің осы айналаңдағы болып жатқан нәрсе, қоршаған орта, әлде бір-бірімізге деген қарым-қатынасымыз, адам арасындағы сол жайлы сол жерден алынады әндердің бәрі. Бірақ ән деген шектеусіз ғой, сен қандай оқиға айтасың, ол жерде қандай түрмен айтасың, сол жағынан тыңдаушыға өзі көріне бастайды ол қалай пайда болған, әлде не туралы ән айтып жатқаны. Ән туралы әңгіме айтқаннан гөрі әннің өзінің әңгімесі маңызырақ сияқты қазір біздің таңда жалпы. Сонда сен де сол құралды қолданасың, иә, сол жан сияқты, ішкі жан сияқты. Құралды қолданғанда, білмеймін, мен көзім ашық, аузым ашық болған соң қолымнан келгенін істейсің, дей сол шығады. Ол мен ол басыма үстіп түсіпті, мен істеуім керек деп өзіңе қалай айтады, челлендж қоятын болсаң, ол да жақсы нәрсе, бірақ сен өз-өзіңді жоғалтып алуың мүмкін, өз-өзіңе деген сыйластық жоғалтып алуың мүмкін ондай жағдайда, если сондай.
жарысқа кіріп кетсең әннің ішінде. А сен бірінші өлең жолдарын жазасың ба, сосын музыканы жазасың ба, әлде? Әркезде әртүрлі, мен басында сөзін әнімен жазатын гитарада. Қаз уақыт өте келе, басқа жанрлар пайда болған соң, бірінші инструменталды тыңдап, солайынан оны ары қарай ойланып, солайынан да пайда болған әндер де бар. Оны әртүрлі. Бірақ жолымның басында мен бірінші сөзін жазатын болам. Сөзбен ән. Солайынан. Оны ары қарай жай инструментал өзі дамиды уақыт өте келе. Сын өзін үстіне-үстіне сосын келе береді, әсет? Е, ал қазір таңда менде қалайтса болады. Фристайл дейді ғой, хип-хоп болған соң. Сондай жолдарға көріп отырмын. Сондай еркін стиль. Иә. Ал осы әлеуметтік желілерді оқып жүрген кезде, осы сенің әндерінің астында, осы YouTube-та болсын, Instagram-да болсын, көптеген тыңдармандар сені Tyler the Creator-мен салыстырады. Сен сол салыстыруға қалай қарайсың? Салыстырған, мен үйреніп қалдым. Сөйтіп жиі салыстырады. Иә, жиі салыстырады. Басында таң қалып жүрдім, әлде жай ғана байқап жүрдім. Қазір де байқаймын, бірақ білмеймін, жай түріміз ұқсас. Айтады, әндерің де мүмкін бір күні ұқсас болатын шығар, мен білмеймін. Мен бұл енді кәдімгідей танымал рэпер ғой. Иә, сондықтан. Иә, иә. Мен ойлаймын, менің болашақтағы жұмысыма біреуді ұйқастырып қойып қойған жағдайлары бар. Бірақ мен ойлаймын, мен не көргенімді соны айтамын, болды айналамдағыны. Жалпы біздің қазақ халқы біреумен салыстырғанды өте жақсы көреді. Бізде yeah, ол жағы да бар мүмкін. Сонда бір жаңа әртіс шығып жатса, ешкімге ұқсамайтын, соны бірден салыстыра бастайды біреумен. Иә, мен оған жай ғана көзім жұмып өтіп кетуден басқа амалым жоқ, себебі ол тәйлер бар болса да, жоқ болса да, мен бір күн біреумен салыстыруға табылады деген ойдамын. Бір басқа зат болса да, себебі. Себебі адам адамға ұқсайды бәріне, бір-біріне. Иә, адам болған соң бәріміз ұқсаймыз бір-біріне дейсіз ғой. Ал сосын көптеген тыңдармандар сенің өлеңдеріңді естіген кезде айтатын, бұны бұл бір кавер деп ойлап қалдым, бұл біреудің каверіне ұқсайды екен, сондай сапалы керемет орындалғаннан кейін. Сондай да сондай жалпы пікірлер сені ренжіте ме? Жоқ. Сонда бұл бір сенбеушілік сияқты ғой, сонда бізде Қазақстанда бір сапалы музыка пайда болмайды деген сияқты, иә? Бір сондай сенбеушілік сияқты, сондай кавермен салыстырған кезде. Неге бізде сондай сенбеушілік танытады? Бізде де, мысалы, дарынды жас орындаушылар өте көп. Олар да кереметінде әлемдік деңгейде ән айта алады, иә? Осы сенің осы мысалың өте сондай жақсы болып отыр. Бірақ біздің тыңдарман бәрібір де сондай бір сенбеушілікпен қарап, мынау өзінің өлеңдері емес сияқты, бір кавер орындап отқан сияқты деген. Сондай пікірлер сені ренжіте ме? Қалай қарайсың оған? Ондай аса қатты ренжітпейді. Керісінше, ондай ойлар бар болған қуантады, себебі кез келген нәрсе алғашқы рет болып жатыр бізде. Әлде қайталанса да біреу үшін не болса да алғашқы рет болып жатыр бәрінің ойына. Мынау қайталанды, мынау болмайтын дүние деп тамын кескеннен гөрі, жақсы болса да, жаман болса да, болған нәрсе болған дұрыс. Солай талқыға түскен дұрыс, халық бір-бірімен ұрысқан дұрыс, бір-бірімен достасқан дұрыс. Егер біз сол бұрынғы әндерді қайталап, осы эстрадан қайталап бүйтіп жүре бергенде, біз өзімізге қызық емес болып кететін сияқты уақыт өте келе, себебі біз адамбыз ғой, біз жаңа нәрсеге ұмтыламыз. Сондай ондай сенімсіздікке қалай қараса болады. Сонда бізде бір сапалы ән пайда болмайтын сияқты деген сондай бір сенбеушілікті білдіретін сияқты, меніңше сондай пікірлер айтылған кезде. Ол ойда бір өзі де бір негативті бір толқын ғой. Ол да мүмкін бір нәрсеге түрткі болатын шығар, біреудің ойына. Менің ойым, бұл болып жатқан нәрсенің бәрі босқа емес, демек бір нәрсе шығады түбінен. Мен өз ағылшынша әндерімді жазғанда, сол біреуге ұқсайды деп кавер деп ойлап қалған. Мен басында өзім де сенбедім ол әнді мен жазғаныма. Мен жаздым. Мынау біреуді қайталап тұрмын ғой мен, бірақ
мен әнді айтып тұрмын, энергияны сезіп тұрмын, мен аузымнан шықты, мен ән бастағанда көзім жұмам, ән біткен кезде көзімді ашам, мен әңгімелерге сенбеймін, бірақ әнге сенем. Мен екі осы ортада қалып кеттім да. Уақыт өте келе, жай ғана оған ол нәрсенің бар екен деп қарай, және өзім істеп жатқаныма сенем, и істеймін ары қарай. Ал біздің қазір осы қазақ эстрадасы, я өте сондай қарқын дамып жатыр, я. Неше түрлі жаңа есімдер пайда болып жатыр, жас әншілер пайда болып жатыр. Мысалы, бұрын біздің қазақ эстрадасын тек қана тойда ән айтатын әншілермен салыстырған, осы той бизнес деп жатады ғой біздің. Қайрат Нұртас, мынандай кәдімгі адамды жалықтырып жіберетін, мынандай бір-біріне ұқсайтын әндер толған болды біздің эстрадада. Және осы қазір, мысалы, біздің қазақ эстрадасы екіге бөлініп жатыр, я, сол той әншілер бар, той бизнестің әншілері және сендер барсыңдар, сондай қазақ инди бар, сен барсың, Молданазар, Орынхан деген сияқты сондай әншілер, Қоңырат FM деген топ бар. Сондай сапалы, керемет, сондай терең ойлы әндер. Және мынандай адамды жалықтырып жіберген екі сөзден тұратын ешкімге қызық емес әндер. Сол сондай екі жақта тұрған сияқтысыңдар сендер. Соның себебі не деп ойлайсың? Қазір біздің осы жас әншілеріміздің көбейіп жатқанына сондай сапалы ән жазып жатыр. Оны екі жанр деп те бөлуге болады. Әлде ескі және жаңа ән деп бөлуге болады. Бірақ екеуінде де ой бар. Екеуінде де терең ой, екеуінде де таяз ой болуы мүмкін. Себеп қазіргі жазған әндерде де оқиға қатты қызық емес, бірақ көңіл күй, әнде көңіл күй орындау кәдімгі сюрет секілді ғой, сюрет бір төрт бұрыш домалақтан тұратын бір сюреттер болады, бірақ ойын тереңге кетеді. Сол секілді мен осы эстраданың әндерін өзім естіп өстім, естіп лайнан бірақ қатты бит олар әндер бар, то что ол жанр бір жарысқа түсіп кетті, ол мақсатын жоғалтып алды. Басты мақсатын жоғалтып алды, көңіл күйді жоғалтып алды мүмкін. Көңіл күй бар, бірақ көңіл күйді беруді жоғалтып алды мүмкін. Бірақ ән, қазіргі ән, мен білмеймін, мен өзімде қолыма, енді басыма енді келген жаңа нәрселерді көріп біліп жатырмын, енді әннің жаңа қырларын танып біліп жатырмын. Ондай, мен өзімді жас сезінем, және біреуге осылай ән осылай болып жатыр, мынау былай болып жатыр деп талқыға түскенге осындай жазбаңдар, осындай жазыңдар деп. Иә, ондай ойды көрсетуге қорқамын да, себебі мен өз-өзіме не айтарымды білмеймін кейде, қандай ән жасау керек сол сияқты. Себебі әркімнің әні өзіне, ол ән болып жатыр ма? Демек, бәрі күшті, бәрі жақсы. Ән аз ба, демек, ән жазу керек. Солайынан. Сұраныс болып жатса, жазыла береді. Иә, сұраныс болып жатса. Сұраныссыз да әндер жазылады. Сен ешкімге керек емес, бірақ саған керек әндер болады. Сен өзің үшін жазу болу керек. Эстрада болса да, қазіргі ән болса да, мен ойымша бір жаққа дамып бара жатқаны, жаңа қырларға асып бара жатқаны әліне қуантады. Жаңа... Осы біздің қазақ музыкасы қазір трансформацияланған саған ұнайды, я, қазір? Әрине ұнайды, әрине трансформациясы. Сапалы ән деген, қазіргі біз жазып жатқан сапалы болды мүмкін, сапасыз болды мүмкін, эстрадағылар де сапалы да сапасыз болу мүмкін, бірақ әннің есікті ашып кіріп келетін кілті басқаша болады мүмкін, оған жай мүмкін тілі жетпейді. Білмеймін, шоу-бизнес болған соң ол туралы әңгіме айту керек па, бірақ әнге деген қарама-қатынас сәл өзгеру керек сияқты менің ойымша. Бірақ қалай екен білмеймін. Бір Карлос Сантана деген бар ғой, гитарашы, білесің ғой. Бұның кітабы бар, бір керемет, универсалды дыбыс деген, универсальный тон деген. Бұл жерде айтады, осы әр әншіде сондай универсалды дыбысы болады, қасаусақтың ізі сияқты. Сен қалай ойлайсың, сенің универсалды дыбысың қандай?
Сені не ерекшеленет басқа әншілерден? Я вот түсінікті көбісі дауысын айтып жатады, я тембрін айтып жатады. Меніңше сенде тек қана дауыста, мәселе дауыста емес тағы бір. Дияу дауыс ол бас емес. Я әрине бәрлің пысадан болғаны кейін дауысымыз әр түрлі, я? Сол сенің универсалды дыбысың қандай? Универсалды дыбысым мен дауысым шар, жай ғана. Бірақ мен текстке үңілем көп уақыт бойы. Жалпы сол жайында қалай ойлайсың, бұл шындық па сондай? Универсалды дыбыс әр әншіде бар ма ол? Менше иә, бар. Әркімнің өзінің бір алып келетін көңіл күйі, бір алыстан танитын көңіл күйі мүмкін дыбысы болады. Ол нәрсе рас деп ойлаймын. Бірақ өзімнің универсалды дыбысыма келгенде мен әлі іздеп жүрмін. Мүмкін оны. Мүмкін басқалар көріп айталатын шығар, мынау сенің универсалды дыбысың деп. Мүмкін ол айтатын шығар, былай айт, былай айтпа, былай себеп күшті деп. Бірақ мен өз-өзіме өйтіп айта алмаймын, өйтіп айтсам мен бір жақта ма жұмыс істеп кетемін, мен өзім сәл бос емес сезінемін мүмкін. Солай пока ашық қарауға тұрсам. Іздену барысында. Іздену барысам. Ондай өз-өзіме әлі ой айта алмаймын. Сен Сарағашта туылдың, Сарағаштың. Қалай ойлайсың, сол Сарағаш қаласын ең ерекшелігі неде? Басқа Қазақстанның басқа қалаларын не ерекшелендіреді? Мені? Сол сенің қалаңды, туған қалаңды. Бұл сонда оңтүстік Қазақстан, сонда дәстүрлі, өңір сонда. Басты ерекшелігі неде деп ойлайсың? Мен үшін ерекшелігі менің сонда туып өскенім. Менің жастық шағым сол жерде өткені. Былайынан айтқанда, басқа қалалармен салыстырғанда қатты ерекше, ештеңе жоқ, сол қазақтың жерінің бәрі сол бір-біріне ұқсайтын сияқты. Әсіресе оңтүстік. Оңтүстік мүмкін, иә. Сарағаш. Мен Алматыға келгелі. Өзі шипалы жер деп саналады ғой бізде. Көбісі басқа Қазақстан қалаларында тұратын адамдар сөйтіп ойлайды, бір шипалы жер сондай. Иә. Ол Сарағаш қаласының шетінде сол курорт орналасқан, емделетін жер, бірақ мен өзім ол жерде көп болмағам. Ішінде біз өзінің Сарағаш деген қаланың өзінде жай ғана бір 2-3 базар бар, қарапайым қала, қатты анау айтарлық дегендей бір театр да жоқ, дом культура бар, бірақ ол жерлерге сол эстрадағылар келеді только. Ерекшелігі. Білмеймін, мен кішкентай жас шағымды өткердім де, қалаға келіп, мен Алматының ерекшелігін айта аламын, сен Сарағаштың. Ол жерде жағдай жаман деп айта алмаймын, бірақ бір-бірімен қарым-қатынаста кейде шынайылығын сәл жоғалтып алады кейде. Содан мен кейде қашамын. Сонда қайғыға түсіп кетуге болады, иә, соны көріп. Иә. Үңіліп меланхолияға түсіп. Ал маған сондай қызық, осындай сен өзің оңтүстікте туылдың, бұл сондай дәстүрлі өңір, ең сондай дәстүрлерді сақтайтын, сондай қазақи сондай өңір, ең біздің бүкіл Қазақстан басқа қалалармен салыстырғанда. Сондай өңірде, сондай қалада осындай сен сияқты лирикалық сондай бос ән қалай туды? Қалай ойлайсың, сондай сенде енді сондай дәстүрлі деп айта алмаймын сен музыкаңды, ол сондай кәдімгідей бос сондай әдемі лирикалық ән, сондай дәстүрлі қатаң сондай, өңірде қалай туды? Не әсер болды, қалай ойлайсың? Білмеймін, мен сол қоршаған ортам бәріне. Сенің қоршаған ортаң қандай, сондай шығармашылық орта болды ма, сондай бос орта болды ма? Әлде? Жоқ, қоршаған орта мүлде. Мен мектепте концерттерде өлең айтамын, былайынан патриоттық әндер. Жай робот секілді былайынан. Бірақ ол кезде шығармашылықты былайынан терең түсінген жоқпын. Бірақ қазақ әдебиетін оқып жүрдік, мектепте қызық болатын оның бәрі. Уақыт өте келе
осы жалпы тыңдап өскен және айтып өскен осы әндер туралы, патриоттық әндер туралы мен ішімнен бит қатты күш таба алмадым. Мүмкін болғанша Үшкеновтің отананы әнінде орындаған кезде мен бит сезіндім бір күшті. Бірақ уақыт өте келе басқа патриоттық әндерді айтасың, оларды тыңдайсың, жалпы айналадағы әндерді тыңдайсың, бірақ бит өзіңнен күш таба алмадым жай тыңдап жүруге. Мүмкін содан кейін өзім бит жазып бастаған шығармын сондай. Бірақ мен бұлайын әнші боламын деп қатты ойламадым. Мынандай пікір бар ғой, деп бос емес елде сондай бостандыққа ұмтылатын адамдар көп деп. Мүмкін сол сонда шығар. Е, мүмкін сондай қоршаған ортада. Иә, ішкі сол жан дүниенің бостандығына ұмтылатын адамдар. Мүмкін сол. Ал сен подземкаларда иә, сол жол астын өтетін, жер астында өтетін жолда өлең бастан айтып, сосын Арбатта өлең айттың. Ал егер сенің қазір музыкалық шығармашылығың қазіргі таңда осындай болмаса, я, мысалы, өзен лейблмен жұмыс істемей бастамасаң, ары қарай музыкамен айналысар ма едің? Иә. Қалай ойлайсың? Сол подземкада немесе Арбатта өлең айтар ма едің ары қарай? Немесе басқа бір нәрсемен айналысып кететін едің? Қазіргі уақытта иә, мен өзімді әлі сол. Егер есені ешкім байқамаса, мысалы, сөйтіп елестетіп көрсек. Байқамаса? Иә, сол кезде. Сен жайында осы Нұр.кз порталы жазбаса, иә, сен жайында ешкім білмесе, музыканы жалғастырар ма едің? Иә, мен сол Арбатта жүре тұратын едім, сәл тағы бір 2-3 жылдай. Себебі мен Арбатқа барған кезде мен өзімді ыңғайлы сезіндім бір қанша бір жылдай бойы оны ары қарай ыңғайлы сезіне бастадым. Ақша жағы әрине үнемі саған тиісіп отырады, себебі сен айналаң осындай. Бірақ сол әнмен дос болсаң жүре беретін секілдісің меніңше. Енді бұл өзің мысалы нету ақша табу жағынан, иә, өзіне үй алу деген сияқты, бұл енді Арбаттағы жұмыс бұл нетпейді ғой, мүмкіндік жасамайды ғой. Yeah. Ойыңда болды ма тағы басқа бір мамандықпен айналысуға? Болған жоқ сол. Мен қатты ұялғым келген жоқ, кәсіпті. Сондай свободный художник дейсің ғой. Иә, солайынан жүргім келеді. Әлі де жүргім келеді. Арбатта жүруге болады, меніңше. Мен қазір мені байқамағанда мүмкін Арбатта қызықырақ бір нәрсе істейтін бе едім. Содан кейін өмірің қалай өзгерді сені? Ең басты қандай сені таңғалдырған нәрсе болды? Қазір сен музыка әлеміне келдің, иә, енді қазір сол бір қазақ эстрадасының бір жарты бөлігі болдың. Сол сені ең таңғалдырған қандай нәрсе болды? Бірінші альбомыңды шығардың, иә, сондай концерттер басталды, неше түрлі адамдармен таныса бастадың. Соның шоу-бизнестің қатаң өміріне, сондай қатал өміріне кірдің, иә? Ең басты таңғалдырған қандай нәрсе болды сен? Мен таңғалдырғаны кез келген адаммен сөйлесу оңай екені таңғалдырды. Себеп сен әншісің, сен бәрі сыйлап тұрады, саған деген көзқарас басқаша. И сен келген кезде сұраған сені бірінші қадамнан күліп қарсы алады, сол нәрсе ұнады. Егер мен әнші емес болатын болсам, мен одан да қатты қиналатын едім мүмкін адамдармен жалпы қарым қатынас жасауға. Сыйластықты айтып тұрсың. Иә, иә. Жалпы тіл табыса білу оңай екені таңғалдырды. Бірақ мен өзім тіл табысуға қолымнан келмей жатады кейде. Бірақ бұл жабық адам болғаннан кейін ба? Бірінші қадамды біреуден көргеннен кейін, одан кейін түсіне бастайтын сенің де қадамың бар екен. Мен бұған дейін қадам жасауға бит ойланып жүрген жігіт болатынмын, әлі де ойланып жүрмін, бірақ адамдар көмектеседі. Көп нәрсе үйрендің ба сол жылдары? Қазір эстрадада болғаннан. Концерт беріп, сол альбом шығарып. Иә, концерттерден кейін қазір уақытта. Сондай қызығушылық, саған деген қызығушылық қазір сондай үлсе жоғары. Иә, қазір уақытта, иә, сол қанша концерт өтті, прям аз емес. Әр концерт сайын, әр кездесу сайын тыңдармандармен
сен істеп жатқан бос емес екенін түсінесің, сенен күтетінін түсінесің. Бірақ сол орында өзің жоғалтылмау, өзің сенде ақпарақ бар екенін түсіну. Сол нәрсе қуантады, таңғалдырады. Сенің өлең жолдарында бір керемет сөз бар. Жүрегіңді ашта, бәрін ала бер деген, иә. Сен соңғы рет қашан жүрегіңді ашып бір нәрсені алдың? Жүрегім. Сен өзің сондай жалпы жүрегің ашық адамсың ба? Өзің сондай осы саған беріліп жатқан мүмкіндікті әрқашан да пайдаланасың ба? Аласың ба? Жоқ, әрқашан пайдаланбаймын. Әлде кейбір өткізіп алатын кездерің бола ма? Сонда сол сөздер сені өз-өзіңе арнап отырсың ба? Иә. Жалпы өз-өзіңмен сөйлесіп отырсың ғой. Мен сол сөзді өз-өзіме бүйтіп ашылу үшін мотивация ретінде. Ол сөзді көмектесті маған, былай айтса, иә. Ол сөзді өзім жазбасам, мүмкін қазір осындай күйде отырмайтын едім мүмкін. Кішігірім ашық. Бұл сондай бағыт сияқты, иә, өз-өзіңе беретін. Иә, өз-өзіңмен сөйлесесің, өз-өзіңмен аларыңды аласың, берерің бересің. Сол соңғы кезде қандай нәрсе болды? Сол жүрегіңді ашып бір нәрсе алған. Бұл материалды болсын, жалпы сондай ішкі жан дүниеңде бір сезімің болсын. Е, ол күнде болады, күнде болып жатады ол. Мысал. Таңертең үйде балдармен тұрасың, сол кезде бірінші қадам бастайсың, көңілді сәл әңгімемен бастауға тырысасың. Себебі кешегі күн қатты ойдағыдай өтпеген соң ертеңгі күнге ол әсер етеді. Сол ертеңгі күнге әсер етпеу үшін сен бірінші болып күнді бастап берсең, жалпы айналаңда қоршаған балдарға сол жүрегін ашуға көмектесесің, өз-өзіңе, оларға бір уақытта. Бірақ мен сол сөзді әннің соңында айттым. Тобы жүректі қатты бейдіп, қалай айтса болады. Қайырмаға қоймадым да ол әнді. Қайталанып кетпесін деп па? Қатты көзқарас бейдіп, қатты көзқарас үлкен болмасын деп, жай ғана соңында бейдіп қалдырып, жай айтса алмыс сабырлап. Мен естіп қойдым өлеңде. Соңында. Сол жүрекке деген көзқарас та бүйтіп өзгеріп кетпеу керек та, ол бәрін сүю керек, оған сүю керек деп бүйтіп шығып кетсе де, ол біреуге ұнамайды, біреуге ұнайды. Өз-өзіңмен, өз-өзіңе түсіндіре білсең, одан кейін бәріне түсінікті болады әрі, меніңше. Ал осы сенің стилің жайында сөйлескім келіп отыр. Мен сенің осы Harper's Bazaar журналында бір фотосессияңды қарадым, сондай түрлі бояған шашыңды, сондай юбкада киген, иә, сондай жерде. Сен жалпы сондай эксперименттерге ашықсың, иә, ашық адамсың. Бірақ енді сен оңтүстіктен жігіт болғаннан кейін саған сенің достарың, класстастарың ештеңке айтпай ма? Бұл қыстеке сияқты деген сыни сондай пікірлер келмей ма? Сен соған қалай қабылдайсың жалпы соны? Келді ондай, иә, міндетті түрде болды. Мен оны шашыңды көкке бояп деген сияқты сондай. Иә, мен оны істерден алдым, өзіме де қорқынышты болды, бірақ қызық болды. Мен маған ұнап тұрды бүйтіп осындай өз-өзім көру және одан кейін болатын жағдай, айтатын сөздер примерно бүйтіп басымда тұрды, бірақ мен үшін бұл алғашқы рет болған соң маған өте қызық болды және көрдім. Маған одан кейін маған ұнайтын нәрселерді істейтін болып шештім. Мен мысалы ол кезде бояған шашымның түсі маған сәлсе ұнамай қалды мүмкін, ал мен келесінде өзіме ұнайтындай бояймын. Сол ойды таптым, өз-өзіме ұнайтын нәрсені таңдауды таптым. Ал бұл жағдаймен көп адам басында проблема бар, кажется, өз-өзіне ұнамай бүйтіп жүрген. Сол үшін өз-өзіме дәлелдеу үшін бояп алдым. Өз-өзіме дәлелдеу үшін. Сосын клипте сенде болса шаштың боядың сен, сонда ақ түске. Сонда саған сондай стильмен эксперименттер ұнайды, иә? Эксперимент жасау. Қайсы сол саған жақын болды? Қайсы ұнады саған? Осы қазір сенмен көптеген стилистер жұмыс істейді, иә? Неше түрлі фотосессияларда, концерттерде.
олар саған неше түрлі образдар ұсынады, есімде лук дейді ғой. Соның ішінен саған ең жан дүниеге жақын қайсы ұнады? Өзің сондай стиліңді таптың ба қазір? Жоқ, мен әлі іздеп жүрмін, бірақ мен шашым ақ болған кезде маған ұнаған. Бірақ шаш ақ болып кейін өсіп кетеді, өсіп кеткеннен соң басталады. Оны күту қиын дейсің ғой. Күту қиын, соны түсіндім. Қазір осы, тек қара шашты өсіріп қойып байдан. Назар аудармаймын ба. Сонда сенде мынандай стереотипті ойлары жоқ, иә? Біздің халықта көбісі соны кездеседі. Сынағанды жақсы көреді, иә, біздің халық сондай. Мынау бүйтіп алыпты, бояп алыпты, мынаны киіп алыпты деген сияқты. Ондайға мән бермейсің. Ондайға мән бермеуге тырысамын, иә. Бермеуге тырысамын. Халықтың көзқарасы бүйтіп өзгеру, тез өзгеруге, көзқарасын тез өзгертуге бейімделіп келе жатыр енді-енді. Сол қуантады, сол қуантқан жағдайда әрине бояп өз-өзіңді көрсетуге. Бұл тұрған ештеңе жоқ па, жігітте бояса шашын деген. Бізде былай қалыптасып кеткен ғой, әсіресе ауылда, аймақтарда, иә, сондай сен шашыңды боясаң, міндетті түрде сенмен бірдеңе дұрыс емес, иә, бұл сен қыстекесің, мынандайсың, осындайсың деп шығады, тек қана шаш боя бұл қыздың әрекеті, қыздың ісі деген сияқты. Иә, мен бір оқиға болған, мен Алматыда колледжде оқып жүрдім программистке, и сол жерде колледжде ақ көйлек, қара шалбар міндетті түрде болу керек. Міндетті түрде. Форма. Сабаққа кіргізбейді, форма, сабаққа кіргізбейді. И сол кезде бір не болған, оқиғалар көп болатын, оқушын шығар жерет, сабаққа кіргізбейді. Ал сабақта біздің мұғалімдер, иә, мұғалімдер шығар жерет, себебі директор тебіп өтеді. Сабақ уақытысында біз оқып жатырмыз, бірақ мен ешкім 80% оқушы сабақтан керегін алып атқан жоқ. Себебі мұғалім мүмкін, мұғалімнің фокусы мүмкін басқа жақта. Себебі кешігіп емес, формасыз келген адамдар көп. Сол оқиғалар көп қайталай бергеннен соң білім де орнында қалды, форма да орнында қалды. Соңында ешкім өзіне керек нәрсені алып атқан жоқ. Уақытты пайдасыз өткізіп жатырмыз. Сондай жағдайлар көп болған соң мен шаршадым. Ол білім алу үшін міндетті түрде мына дүние керек емес, мүмкін себебі өзіне ыңғайлы киіммен келсе, не обязательно әр түрлі түсті болса да, өзіне ыңғайлы болатын болса, ол білімді әрине басқаша қабылдайды. Ол пайдалы өткізеді уақытын. Себебі осындай жағдайлар көп болды, мектепте де, колледждарда да. Сол адамның түр-келбетіне көп көңіл бөлінеді. Иә, көңіл бөлгеннің арқасында қанша уақытты босқа құртып алдық. Қанша энергияны бір-біріне ұрсып, ата-аналар бір-бірімен ұрсып, оның жағдайы жоқ семьялар барып, ертесіне форма алып, оның үйіне барады, сол туфлимен, несімен. Ал 11-ші кластан кейін шығады, ОБТ-дан ештеңе алмайды. Иә, сол келсем, бұл түр келбетіне көп көңіл бөлінген кезде бұл кішкене бір түрлі көрінетін сияқты. Тағы сенің өлең жолдарыңда мынандай айналаң ой салмайды деген жолдар бар. Бұл да маған сондай бір ерекше ұнаған өлең жолдары. Жалпы өзіңе не ой салады саған? Бір оқиғалар ма, бір нәрсе ма? Бір зат мүмкін. Саған не ой салады осы өмірде? Ой салатын нәрсе көп. Таң атады ой салады саған. Кешке жатарда өз-өзіңе ой саласын. Бірақ сенің айналаң салған ой маңыздырақ деп ойлаймын. Сол әннің айналасында ойлансақ. Себебі түрлі компаниялар бар ғой, достардың компаниясы. Біреуі бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста, бір-бірін жақсы версиясын көруге тырысады, бір-біріне көмектеседі. Ал біреулер тіпті ой салмайды да біреуіне. Сен жақсы жаман деп айтпайды. Сен андай бос әңгімелер жүргізеді. Иә, бос әңгіме көп та. Сондай дұрыс ой сала білу керек сияқты. Бір-бірінен бірдеңені үйрену, иә, жақсы нәрсе. Иә, сол туралы
айтылған. Ал саған өзіңге не ой салады жалпы? Қандай оқиғалар айналада болып жатқан? Мысалы, сен саябақта қыдырған жақсы көресің ба? Сол жерде саған бір табиғат ой салатын шығар. Әр адамда әр қалай ой, мысалы. Маған ой салатын. Бір галереяда бір картиналарды қарап жүрген кезде ма, мысалы. Бір сондай бір шабыт іздеген кезде, иә. Мен де соңғы рет бір дүкенде болды. Сатушы апайдың жайғанын сол көңіл күйі, сөйлесуі бір ой салған уақыт болды. Себебі ол сатушы апайды да біреу қапа қылды. Оған да біреу бір жаман жаман жайғанда дейтін, қатты сәлінде грубый әңгіме айтты болды. Оған қатты бетіп айтатын дейтін не болған жоқ. Магазин дүкеннен шықтым. Шыққан кезде мен түсіндім, мен магазинге кірерде мен настроением, көңіл күйім вообще басқаша болды да. Кірдім, өзгердім, шықтым. Менің жалпы бүгін күн туралы ойым түбегейлі өзгеріп кетті. Мен бүгін күнім онша емес. Себебі ана тәтеден кейін мен ойларым бәрі бит былайынан өзгеріп кетті. Шатастыр. Содан кейін ойға келдім, ол кісіні де біреу қапа қылды. Содан кейін ол ренжіткенде андай ренжітті деген контекст жоқ, бірақ қарым қатынастары андай токсичный, негативный сондай болды. Жағымсыз сондай. Иә, содан кейін ол маған келіп оны көрсетеді. Сондайынан сонда бір көңіл күйді бір-бірімізге сыйлаймыз. Бір-бірімізбен қарым қатынас болады. Сол негатив тез және андай түсініксіз түрде тарайды адамдарға. Сондай қаупі бар. Сен сол жағдайды ойластыра бастадың. Сондай. Егер сол кісіге бір жақсы адам кездескенде таңертең, мүмкін ол бүгін күнін жақсы қылып өткізіп алатын еді. И маған да жақсы өткізуге көмектесетін еді. Бәрі сондай ойлар салынады кейде. Кез келген адам сондай кездейсоқтан болып қалады. Сондай ойлар батып отырады. Сенде жақында әлемдік деңгейге шығу деген жоспар бар дедің, иә? Сен сол замандас подкастында сол Қанат Бейсекеевтің. Әлемдік деңгейге шыққанда сен ең бірінші қандай қаланы өзіңе қаратқың келеді, бағындырғың келеді? Ондай жалпы қандай қала саған ұнап тұр? Мен түсініп, сол Ресейге сенде ұмтылысың жоқ, иә? Жалпы ТМД елдеріне. Ал Европа мен мысалы Американы алатын болсақ, саған қандай ел, қандай қала сондай жақын болып отыр? Қай қалаға шығып келеді? Мен былайынан қай жаққа барып ән айту жағын қалай білмеймін, бірақ бірінші Индияға барып қайтқым келеді, жай қыдырып қайтуға. Турист ретінде. Бірақ былайынан бүйтіп мына жаққа барып ән айтып, сол тыңдармандарын жаулап алу деген ондай қатты ой жоқ. Себебі мен білмеймін ғой, ол ішінде оқиған біреуге ана кісіге точно ұнайды, анаған ұнамайды деген сияқты ондай көзқарас жоқ. Мен білмеймін, басыма, ойыма, құлағыма келген нәрсені. Сонда әлемдік деңгейге шығу, оны кім жоспарлап отыр? Сенің продюсерлерің ба сонда? Жоқ, менде ой бар, бірақ ондай мына жаққа бару деген ой жоқ. Нақты әлі ойластырған жоқсың? Нақты ой жоқ, ондай жай ғана ағылшын тілінде ән жазу болды. Мүмкін сол ойдың өзі сәл күйтетін шығар. Көреміз уақыт өте келе. Қазір ағылшын тіліңді сен қазір жетілдіріп жатсың ба? Біреумен қазір сабақ алып жатсың ба? Қазір оқып жүрмін. Курстарға барып жүрмін. Байынан үйде оқып жүрмін. Ағылшынша ән жазған кезде сен ағылшынша ойлайсың ба? Ағылшынша. Әлде аударасың ба? Ағылшынша ойлаймын. Ағылшынша ойлап отырсам, себебі. Бұл да бір түрткі болған шығар, иә, бұл сол неге ағылшын тілінде сөйтіп қазақ тілін ұйқастырып, араластырып ән жаза бастадым. Бұл саған өзі дыбысы солай ұнады ма, әлде қалай ол? Маған білмеймін неге екенін, солайынан пайда болды бірінші рет, маған ұнады, солайынан кетіп қалды. Мен
қатты ойланған да жоқ. Сен қазақ тілі мен жалпы ағылшын тілін жақсы үйлестіресің, сондай араластырасың. Кейде түсініксіз болып кетеді қай тілде айтқаныңды, ағылшынша ма, қазақша ма. Сондай олар бір тіл сияқты сөйтіп үйлесіп кетеді. Иә. Бұл да бір сондай шеберлік қой. Білем, өзіме қызық соны істеген байдан. Қазақ тілінде бір оқыған айтып келе жатасың да, ағылшын тіліне ауысқанда сенде көңіл-күй сразу өзгереді. Сен көңіл-күйің қазақ тіліне ұқсамайды. Қазақ тіліндегі айтып жатқан жігіт сәл жабықтау, ал ағылшын тіліндегісі ашылып келе жатқан. Сонда сияқты ойлар болады кейде. Маған ұнайды сол көңіл-күйлер бір-біріне бүйтіп, бір-бірімен ойнайтыны. Бір-бірін толықтырып отыратын. Иә, бір-бірін толықтырып отыратын. Ал сен айтың қазақ тілді жігіт кішкене жабық шығыт деп, иә? Ал мысалы былай шетелдік ментальность дейді ғой, сондай менталитет кішкене ашықырау. Соның себебі не деп ойлайсыз? Неге біздің сонда қазақ деген ол міндетті түрде бір жабық адам болу керек? Енді қалай ойлайсың? Сонда біздің түсінікті, енді біздің андай тәрбиеміз бар, андай неше жылғы дәстүріміз бар, менталитетіміз бар. Дегенмен де енді қазір өмір өзгеріп жатыр, иә? Қазір біз 2021 жыл. Біз өзгерістерге ұмтылуымыз керек біз ғой жалпы. Иә. Бірақ білмеймін, қазақ тілінің өзі бір қарапайымдылығы бар сияқты андай. Сыпайылығы. Иә, сыпайылығы мүмкін. Сондай қатал тіл болғанына қарамастан бізде кішкентай қатаң ғой, ұяң дыбыстар деген көп қой. Иә. Меніңше қызық. Бұл басқа тілдер уақыт өте келе ашылып жатса, қазақ тілі көңіл-күй бойынша уақыт өте келе жабылып келе жатыр. Жоқ, ол ашылып қойды, енді жабылып келе жатыр. Менің ойымша. Себебі сөздің мәнін андай көп айта берсең де құрылып кетеді ғой, андай қатты маңыздылығы. Сол жағдай қиындау. Бізде тіл дамымай жатыр дейсің бе? Жоқ, андай маңызды сөздерді қатты айқайлап айтамыз да, қатты айқайлап айтқан соң ол сөз маңызды емес болып та. Мән жоғалып кетеді бұл жай андай. Көп болып кеткен сайын уже себебі білмеймін, адамның алдына бүйтіп қойған нәрсені ол қабылдауға андай не сияқты, жабық сияқты. Андай бүйтіп шын нәрсені көрсетсең, мына өтірік деп айтатын сияқты. Сондай заман сияқты ма әлде? Білмеймін, түрлі ойлар айтады. Келісемін, иә, себебі бізде кішкене сондай бір қиын жағдай біздің тілмен, иә, сондай болып жатқан бір өзгерістер енгізуге тырысып жатыр, бірақ дегенмен де бір қателер деген сияқты, тілді дұрыс қолданбау деген сияқты нәрсе әлі күнге дейін бар. Қиын, қызық. Иә. Ал саған Үндістанға барғым келеді дедің, иә? Сен Үндістан несімен қызықсың? Үндістан Үндістан киносын көп көргеннен сондай ой ма, әлде жай ғана ол жерде адам көп шоғырланған ғой жалпы планета бойынша, жалпы Қытайдан. Менде андай ой болған, адамзаттың ең қолынан келмеген, істей алмаған нәрсесін бәрін көрсең, сен ол қолынан келген, істей алған нәрсесін де түсінсең, асты мен үстін жалпы. Сол кезде сәл көзқарас өзгеретін сияқты меніңше. Себебі адамзат осы уақытқа дейін дамып келе жатып, арқасында дамымай жатқан, керісінше болып жатқан жағдайлар бар. Сосы астынан да үстінен де бүйтіп жай бүйтіп көріп көзайым болсаң, мүмкін қалай андай. Сонда саған бұл елдің рухы қызық болып отыр ма, сонда мәдениеті? Елдің рухы емес, жалпы адамзаттың істеп келгені жалпы. Мен жай ғана бір сол саяхаттап көріп, астын үстін көріп, мүмкін солайынан бір жалпы ойды жетілдіруге болатын шығар. Бірақ былайынан Қазақстанда жүре берсек, ол бір-бірімізден тақалып бүйтіп соғысып қала беретін сияқтымыз. Иә, сондай Абай айтқандай космополит болуымыз керекпіз, иә? Иә. Ал қай елге барып үлгердің сен? Менде сол осы айналада Қырғызстанға барып қайтқан болды. Қырғызстан қалай көрші ел Қырғызстан? Күшті, тура өзіміз сияқты, бірақ тілі басқа сәл.
Абылай даму жағынан, қаланың даму жағынан, Бішкекке бардың ба сен? Ау? Бішкекке бардың ба? Бішкекке бардым, ыстық көлге осы жазда. Бізде мен осы жазда суретшілермен кездестік, суретшілермен, музыканттармен бірге киіз үйлеріне барып, ән жазып, сурет салып. Қырғыздардың сурет жағынан көзқарасы андай несі, көруі қызығырақ. Ойулары, нелері, кілемдері сәл қызықтау. Сонда дәстүрлі бізде сияқты ою емес пе, оларда басқаша? Жоқ, бір-біріне ұқсайды, бірақ не сияқты, қалай айтса болады. Олар сол сурет салу үшін туылған сияқты, олар ерте бейді андай. Оларға оңай көру ол ішінен түстерді. Біз қазақтар тұрар қалмайды, бірақ қандай сәл байқалды мен. Елімен жай ғана сол айнала тек қана суретшілер болып қалмасы жерде, содан соң сондай ой қалыптасты ма. Бірақ олардың істеп жатқандары әдемі қазір. Қазіргі заманның мәдениеті қызық. Иә, дамып келеді. Жаңа нәрселер пайда болып, әлде ескі нәрсені жай жаңғыртудың өзі бізге жаңалып, маған жаңалып көрініп отыр. Сол үшін мен осы артист ретінде жүріп үлгерген жерімді уже уақыт өте келе өзімді енді артист екенімді енді түсініп отырмын. Былайынан сахнада жүресің былайынан, бірақ саған сәл глобальный отношение пайда болған кезде сен өзіңді мүлдем басқаша сезінесің. Сен өзіңді артист емес, сен өзіңді адам сияқты бүйтіп көргің келеді бүкіл не бойынша. Сондай ойлар болды. Қырғызстан ұнады дей саған? Қырғызстан ұнады. Атағы қай жерде болдың? Ақтауда болдым, Қазақстанның ішінде. Батысында? Қалай батыс ол енді қатты ерекшеленеді, оңтүстіктен. Бұл жерден де адайлар, төрелер, қожалар деген сияқты. Мен бірақ білмеймін, бірақ қатты адамдар бәрі бірдей сияқты. Сезінбедің? Бәрі бірдей, қазақтардың бәрі жай ғана тілі сәл андай. Диалект сөздер ма? Иә, эмоция сәл басқаша. Эмоция бірдей бәрінің қазақтарының, бірақ андай айтылуы, жеткізілуі басқаша. Бірақ эмоциялар бірдей. Негізінде өлеңдеріңді сен кімге арнайсың? Өзіңе және? Өзіме? Және тағы адам бар ма, кімге арнап жазады? Мысалы, орынған өз жарыма, әйеліме арнап жазамын дейді. Мен де студент уақыттарында болған. Бір сүйген қызыңа мүмкін жазған шығарды. Қыздарға жазам, көбінесе. Түрлі қыздарға? Иә, түрлі қыздарға. Сол сәтте ғашық болған қызға? Немесе әр түрлі түсіне ма? Ұнаған қыздарға ма? Бір әндер болған, андай бір үлкен әнді, бірақ ішінде екі қыз туралы айтылған ән болған. Білмеймін, басында айтыр солай. Сондай үш бірш па? Жоқ, екі қыздан сосылған. Арасында сен жүрсің? Арасында мен жүрім кейде. Сондай болып тұрады, мен бір туысқан ағамның жолдас баласына жазған ән бар. Жай ғана екеуміз сөйлесеміз, ол менен жауап сұрайды да бір. Ол 95 жыл қалды, мен 99, мен кішкентаймын кәдімдей. И бір сұрақ қояды, ол сұраққа мен жауап білмеймін. Мен себеп кішкентаймын ол сұрақ. Сонымен ойланамын, сонымен соған ән жазып беремін. Сондай оқиғалар болады, сұрақ бойынша сен жауап беру керексің, соғайынан жүгіріп кетесің сен кейде. Кейде жай болады, бір нәрсеге қарап отырып, жай сол бір нәрсенің айналасында өз сүретін тауып аласың. Иә, махаббат туралы әндер әрине маңыздылау сияқты, себебі оның өзін беретін күші де көп, жалпы алатын, беретін. Жалпы махаббат құдіретті сезім болғаннан кейін енді күші мол. Иә, махаббат деп көп айта берсең де қазір
дәмін құртып аламын деп қорқасың да, себебі сүйітті ешкім үйреніп үлгерген жоқ. Білу керек. Ал сен осы подкастта замандаста, иә, театр ашқым келеді деп айтқансың. А, сол театр Сарағашта ашқым келеді, иә. Сарағашта емес, жалпы арманың бар сонда, иә, театр. Жалпы сондай менде бір ғимарат болатын болса, сол жерде арғырай. А бұл театрда қандай спектакльдер қоясың, әлде ол қандай жалпы бағыттағы театр? Иә, бірінші спектакльден басса болады, арғырай кейбір артистер бар. Әндері концертке емес, театрға арналған сияқты. Сондай әртісті шақырым береді. Асын спектакль қой үшін, е? Соның әні үзімен. Ол керемет ой. Бұлай бөлек театрда концерт жасап, сол әнді басқаша жағынан бақылауға болатын сияқты, андай тыныш және андай атмосфера болады өзінің театрының. Өзің театрға жиі барасың ба? Театрға қатты емес, но бірақ барам, бірақ андай ұнайды жалпы. Алматыда өтетін, не? Ұнайды болғанда, театр ұнайды, бірақ театрда болып жатқан нәрселер қатты ұнамайды. Себебі жалпы театрдың атмосферасы көңіл күйі ұнайды, е, сонда. Иә, театрдың ғимараты ұнайды и я оның да бір өзінің несі, бір ғажабы бар ғой театр ішінде. Иә, да ертегі сияқты. Иә, бірақ андай менде қазір мін тағатындай не жоқ, бірақ театрдағы жағдайлар кейбір спектакльдер андай қалай айтса болады, немқұрайлы қарап қояды кейде, себебі сол өкіметтің ғимараты болған соң, соның айналасында болған соң әрине сондай немқұрайлық бақыланып тұрады. Біздің осындай тәуелсіздік театрларға келетін болсақ, бұлардың да жағдайы мүшкіл, е, сондай не қаржы жоқ, кәдімгідей нететін, сондықтан да бұларда қалай жақсы дамымайды. Иә, бірақ мүмкіндігінше істейді. Бірақ бір жақсы нәрсе болып жатқан сияқты да, бірақ әр спектакльде, әрбір неде бір босқа кетіп жатқан жоқ сияқты бәрі. Ол жаман болса да ондай. Сол арманым театр дедің, ал жанұя құру деген жоқ па сенде жоспарыңда? Ойлар бар, бірақ мындай сүйікті қызыңа қызығымен отбасы құру деген. Мындай жоспар қатты ойланып үлгерген жоқпын. Әлі. Осы жақындағы жылдары жоспарда жоқ ондай. Ондай жоқ. Шығармашылыққа көңіл бөлесің? Иә, көңіл бөліп тырысып көремін. Дьют немесе гитар? Дьют. Саған рахат әкелетін ұятты нәрсе? Рахаттанып жасайтын, бірақ бұл ұятты нәрсе деп ойлайсың сен? Ұятты нәрсе? Білмеймін, алкоголь шығар мүмкін. Алкоголь? А, ішімдік ішесің? Ішімдік сәл ішемін. Қайрат Нұртас немесе Төреәлі Төреғали? Төреғали. Иә. Төреғали, иә. Соны таңдайсың. Неге? Білмеймін, андай қызығырақ сияқты. Ол не дейді ғой? Флоу дейді ғой. Рэперлердің тілімен айтқанда, Қайран Нұртастан гөрі Төреғалиді таңдайтын. Қайран Нұртасты жақсы, бірақ Төреғали қызығырақ. Қызығырақ, иә. Қазіргі таңда әлемдегі ең үздік артист кім деп ойлайсың? Ең... Сенің ойыңша әлемдегі. Әлемдегі? Иә, сен сүйсініп тыңдайтын, немесе білмеймін. Мен сүйсініп тыңдайтын. Сондай бар ма жалпы? Яңтак деген жігіт бар, бірақ жалпы бәрінің ойынша Трэвис Скотт деген шығар. Бірақ мен өзім... А Кендрик Ламар? Кендрик Ламар деп тоже мықты. А сенің ойыңша кім? Менің ойымша Яңтак. Сол, иә. Алматы немесе Нұрсұлтан? Алматы. Еліміздің жағдайын жақсарту үшін не істеу керек деп ойлайсың? Субботниктерге шығу керек сияқты. Еліміздің
Білмеймін, жақсы адам болу керек. Бірінші ғашық болған қыздың есімі есімде ма? Бірінші махаббат. Иә, Ақерке. Есімде. Аты есімде. Қанша жаста болдың? Садикте болған бір. 5-6 шығар. 5-6 жаста. Әлі есімде. Ойланбай жасаған ең ақылсыз әрекетін. Ойланбай жасаған? Сосын кейін өкінген. Бір концертке келісе салған, жарайды-жарайды деп. Соңынан ондай жағдай жасалмаған концерт болды, бірақ қызық әрбір концерт. Ұнаған жоқ саған сосын? Ұнаған жоқ. Мен өзім ән айтқанымда ұнаған жоқ, жалпы болған. Бұл сен бұл жерде өлең айттың, я? Сен сонда келістің сол жерде өнер көрсетуге. Мен өзім аяқ асты келіскенім және өзім орындағаным ұнамады. Былайынан жалпы организаторлар бәрі орында, оларға мен тақпаймын. Бұл қашан болды бұл концерт? Осы бір арттағы айдың ішінде ма? Осы жақында болған нәрсе? Жақында болған нәрсе. Абай немесе Бөкейханов? Менше Абай секілді, себебі Абайдың өлеңдерін көп оқығам, Бөкейханов. Ең бірінші тыңдаған әнің есінде ма? Саналы азамат болған кезде? Есімде емес. Сені таң қалдырған? Бірінші әнім. Есімде емес, мен телевизордан көрген ғой бәрін. Жалпы өзің мектепте оқыған кезде кімді тыңдадың? Мектепте оқыған кезде? Жігіттер квартеті мүмкін. Жігіттер квартеті? Жігіттер квартеті. Қазақ эстрадасы. Музарт, иә. Деп, соның бәрін тыңдап шықтым. Музарт тобында тыңдадың? Қызық. Ресейлік әнші емес, шетелдік әнші емес. Қазақ эстрадасы. Ұят ұғымы біздің елге пайдалы ма, зиян ба, қалай ойлайсың? Қазір бізде бәрі сол ұятқа теңестіреді кез келген нәрсе. Міндет түрде пайдалы, себебі прогресс бар артында. Пайдалы деп ойлайсың? Ал зияны жоқ па? Зияны жоқ сияқты, себебі айналада зиян нәрсе онсыз да жетіп жатыр. Пайдалы. Ал оны бұрмалап сондай кез келген нәрсені ұятқа теңеп атқан ұнаймасаң? Бізде қазір бірдеңе болып жатса ұятқа айта салады ғой, ойбай бұл ұят нәрсе жасамаңдар деп. Мысалы сенің стиліндегі эксперименттерінде де ұятқа біреу теңеуі мүмкін, мысалы жігіт деген шашын боямау керек, бұл ұят деп. Ұялғанымызша көреміз, ұялып байнан. Жалпы ұяттың пайдасы, пайдалы. Пайдалы, иә. Зиянын көріп пайдалы оғым, иә. Неге бірге оянайық? Себебі бірге істеген нәрсе оңай болады. Ояну деген онсы да жақсы нәрсе деп ойлаймын. Таңды бірге атырсақ, таң деген күннің бастауы, ал күн деген бастау деген міндетті түрде андай күші бар, жақсы нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан бірге оянғанымыз абзалырақ, бірге жатқаннан көрінеді.